Бизнес өкілдерінің мәселесі ұшыққанша күтіп отырмай жедел шешу керек. Кәсіпкерлердің құқтарын қорғау жөніндегі уәкіл Рустам Жүрсінов осылай дейді. Оның пайымдауынша кедергінің көбі аймақтарда байқалуда. Өңірдегі түйткілдердің дені бірдей болса да әр қайсын шешуде қиындық туады. Сондықтан өкілеттілер өртті маздағанда өшірмей, қызараған шоқ кезінде кедергіні жою керек дейді омбудсмен. Еске сала кетейін, бүгінде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі бірлесіп, әр аймақта жобалық кеңселердің жұмысын жалғастыруда. Кеңселерде тіркелген 61 мәселенің 21-і оң шешіліп қалғаны қарауда жатыр. Региональный срез, он, как правило... Аймақтағы мәселелердің бәрі бір-біріне ұқсас. Бұл бірінші кезекте жер жайы, құрылыс саласының түйткілдері, инфрақұрылым турасында осылар негізгі мәселелер. Мемлекеттік сатып алу мен салықтық кедендік сұрақтар да бар. Олар қайталана береді. Ендеше неге кедергі кездескен сайын бұрын соңды болмаған мәселе сияқты қабылданады. Сондықтан да кәсіпкерлердің қиындығын еңсеруге жәрдемдесу керек. Бизнес өкілдері өздерінің қорғалғанын, қауіпсіздікте екенін сезінуі тиіс.